Уралда жылу магистралын жаңғыртуға байланысты 15-ші қыркүйекке дейін ыстық су болмайды. Бұл туралы жайық жылу қуат мамандар мәлімдеді. Нөмірі 5-ші жылу магистралінде құрылыс монтаж жұмыстары басталған. Шаһарда қанша абонент сусыз қалды? Жаңғырту шараларына қанша қаражат бөлінген? Арна тілшісі Айым Сүлейменова толықтырып айтады. Урал қаласындағы нөмірі 5-ші жылу магистраля 14 мыңға жуық көппәтерлі үймен, оңға тарта әлеуметтік нысанды жылумен және ыстық сумен қамтамасыз етеді. Сала мамандарының айтуынша, магистраль құбырлары 37 жыл бұрын іске қосылған. Өткен жылы магистральді қайта жаңғырту жобасы жасақталған. Жоспар бойынша құрылыс монтаждау жұмысы сәуірден басталып отыр. Бұл жұмыстарға республикалық бюджеттен 1 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Жылу магистраль нөмірі 5-ші Жаз болса, қаланың бір бөлігі ыстық судан ажырап, тұрғындар қолайсыздыққа тап болады. Бұл жылда қайталанатын проблема. Биылда Оралда 22 сәуірден бастап ыстық су беру тоқтатылды. Сала өкілдерінің айтуынша, 15-ші қыркүйекте ғана қайта қосылатын болады. Яғни бұл шектеу тұрғындардың тұрмысы мен кәсіпорындардың жұмысына кері әсерін тигізбей қоймайды. Біз ойымша, қазір қалада су кейбір жерлерде айырып жатыр екен. Енді бұл кейбір кісілерге ұнамауы мүмкін, үлкен кісілер бар деген сияқты. Сол жағынан келгенде тиімсіз деп ойлаймын, тиімсіз деп есептеймін. Су жуыну керек, жинау керек. Қазір шам басталып жатыр, керек емес су, біріне керек. Жағдай болмайтындай су тасқыны болып жатыр, бәрі түсіне білу керек. Шыдамдылықпен. Шаһарда жылыту маусымы аяқталды. Коммуналдық мекеме өкілінің айтуынша, жылу желілерінің 51% тозған. Жаңғырту шаралары кезең-кезеңмен жүзеге асырылатын болады. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.